Әйел құқығы мен мүддесі жан жақты қорғалу керек. Өйткені әйел тұлғасының сауатты дамуын қалыптастыру отбасы мен мемлекеттің әл-ауқатының жетістігі. Бүгін әйелдердің мәртебесін көтеріп, олардың қоғамдағы белсенділігін арттыру мақсатында Аманат партиясы әйелдер қанатының бірінші отырысын өткізді. Бурабайдағы жараны Сүндет Оралбек баяндап береді. Әйелдің жаны нәзік болғанмен қырық жаны бар. Бабадан аманатталған бұл сөздің салмағын аруларымыз жақсы түсінеді. Шаңырақтың шырақшысы ғана емес, қоғамның да дамуына елеулі үлес қосып келеді. Әр салада белсенділік танытып жүрген барлық өңірдегі нәзік жандыларымыз Бурабайда бас қосты. Пікір алмасып, ұсыныстарын ортаға салды. Әйелдер қанаты оның басым бағыттың аясында жұмыс істейтін болады. Саяси көшбасшылығын қолдау, тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың алдын алуға жәрдемдесу, психологиялық, сандық, қаржылық кеңес беру, кәсіпке баулу секілді негізгі шаралар қамтылған. Қажет болса мемлекеттік басқару ісін де үйретеді. Бірнеше әдістемелер арқылы осы команда ұйымдастыру жұмыстары бойынша, жобалық басқаруға бойынша әйелдерді оқыту жұмыстарын жасайтын боламыз. Бұл жұмысты біз мына демеушілік етіп отырған бізбен серіктес Конрад Аденауэр қорымен бірге жасап жатырмыз. Бұл жерде әйелдердің көшбасшылығын дамыту бойынша іскерлік оқытулар жүргізілетін болады және де барлық өңірлер бойынша нақты асқаратын жұмыстарды біз бірігіп талқылайтын боламыз. Міне осы мақсатта бүгінгі жұмыс өтіп жатыр. Бұл жұмыс екі күнге созылады және де әр өңірдің ұсыныстары тыңдалатын болады. Сөйтіп осы жұмысымыздың соңында биылғы жұмысымызды қорытындылап алдағы уақытта нақтылайтын мәселелерді анықтайтын боламыз. Талшын Үкібасова 44 жылдан бері медицина саласында еңбек етіп келеді. Әйелдер қанаты құрылады дегенде бірден қолдау білдіргенін айтады. Біздің қоғамда әйелдің маңызын, ролін көтеру, әсіресе соның ішіндегі саясатшы ретінде, жұмысшы ретінде белсенділігін көтеру әйелдердің құқықтарын және баланың құқығын қорғау. Осы мақсатпен істелініп жатқан жұмыс. Менің міндетім негізінде әйел денсаулығын қорғау, балалардың өсіп келе жатқан жасөспірім қыз балалардың, ер балалардың болашақ, біздің еліміздің болашағының денсаулығын қорғау. Атырауда мемлекеттік қызметкерлердің 60, квазимемлекеттік органдардың 70%-ында қыз келіншектер жұмыс істейді. Аймақтағы кәсіпкерлердің тең жартысы әйел. 600-ге тарта өндірістік кәсіпорынның 306-сына әйелдер басшылық жасауда. Аманат партиясы мүшесінің 70%-ға жуығы да нәзік жандылар. Өңірде қыз келіншектерге барынша жағдай жасалуда. Алдағы уақытта біздің жұмыс жоспарымызды бағытын жиналып отырмыз. Шын мәнінде бүгінгі отырысымызда әр өңірден келген осы әйелдер қанатының жетекшілері сол өңірдің өзекті мәселелері жалпы республикаға өздерінің ұсыныс пікірлерін берді. Бүгінгі біздің алғашқы отырысымыз сол жоспарды жүйелеп барып ары қарай жұмыс жасаудың жолын ашу деп ойлаймын. Сондай-ақ жиында заманауи гендерлік саясат, қоғамдық саяси өмірдегі әйелдердің рөлі, әйел денсаулығы, әйелдер мен балаларды қорғау құқығын кеңейту және тағы да басқа тақырыптар қозғалды. Қатысушылар скрам әдісі арқылы тәжірибе алмасты. Сүндет Оралбеков, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.